алейкум, құрметті көрермендер сіздермен бірге полиция асланбек Е, танысқаныма қуаныштымын бұл дейтін мен алғашқы видеом бүгін достар мен дейтін мына полиция бөлімшесіне жұмысқа кіретін боламын қа достар бірінші рет баратын боламын бұл ауылға жалпы бірінші рет келіп тұрмын осы ауылда мен дейтін полиция болып жұмыс жасайтын сияқтымын ендігі уақытта ал ендеше кеттік достар бұл менің бірінші видеом так что лайктарыңызды басып жіберіңіздер арнаға жазылыңдар жазылмаған болсаңыздар так мына полиция бөлімшесі маған шын айтсам ұнап тұр өте әдемі салынған екен заманауи маған дай, сонымен қатар мына машинасы тұр емое біз сонда не осындай машинада айдейтын боламыз ба не осындай керемет гоночный да базар жоқ базар жоқ екен бұл полиция бөлімшесін кім салды екен бұл ауылдың әкімі салған шығар да соған қарағанда так ана походу анау дейтін әкімнің үйі сияқты ғой дейтін үлкен екен короче иә мұнда адамдар көп екен жалпы жительдер көп екен жақсы так давайте онда жұмысыма барайын мен так опа так так сәлематсыз ба уалейкум ассалам сізге не керек маған ба мен асланбек қой мен сізге заявка жібердім ғой жұмысқа сіз қабылдадыңыз ба соны а сіз дейтін асланбек сіз ба мә танысқаныма қуаныштымын міне кіре беріңіз кіре сіздің заявкаңызды әрине қабылдадық ай рахмет рахмет балам ал сенің атың кім болады менің атым ержан болады танысқаныма қуаныштымын мен жалпы сіздің фанатыңызбын менің фанатым қош неге біз туралы интернетте неше түрлі қызықты оқиғалар естігем жалпы сіз дейтін басқа полиция бөлімшесінде жасаған кезде сіз дейтін деген ұрыларды ұстапсыз иә yeah, ержан біз дейтін талайын көрдік қой түрлі түрлі ұрыларды ұстадық ержан енді сен жақында кірген сияқтысың ғой да соған қарағанда иә yeah, мен осында жақында кірген болатын, осы полиция бөлімшесі ашылған кезде yeah, ә, түсінікті ержан тағы да айтып қойын, танысқаныма қуаныштымын а бұл сандықта не бар айтпақшы бұл сандықта сіздің құралдарыңыз жатыр а ә, солай ма окей о пистолеттер ме Я, я, я. так маған бір пистолет ә, бір шит жарет өлеймін. так мынандай сваттықын аламыз ба та да, осыда нормально сияқты негізі так автомат так заряженный ма нормально ғой да барлығы да онда мен шығайын да патрульға қазір дейтін ауылды қарап шығу керек бір айналып шығу керек онда ержан сен іште отырасың ба сонда иә асланбек мырза мен мында көбіне іште жұмыс жасаймын неше түрлі запростарды қарап отыру керек базаны қарап отыру керек в общем жұмыс дейтін мында жетеді қағаздармен мен, мен солармен бүгін отыратын шығармын күні бойы иә yeah, ержан мен сені әрине түсінемін жақсы онда қағаздарды толтыра бер иә де жазып қой кстати так базаға тіркеп қой мені ал мен болсам кеттім онда так қарап шығайыншы полиция бөлімшесін о әзірше мұнда ешқандай ұрылар жоқ дейсің да көрде тұр көрде тұр ержан қазір кеш дейін мына жерде уже адамдар болады өткені мен ойымша бұл көпшілігі заң бұзатын сияқты бана мен байқадым бір екі житель дейтін реально бір дұрыс емес заттар жасап отыр екен қазір олар жайлап ұстап алу керек сияқты Елі, и және мында қамап тастау керек заң дейтін екенін біліп жүрсін асланбек Мұрза, сіз өте қатал болайын деп тұрған сияқтысыз ғой әрине қатал болмасаң ешкім тыңдамайды жалпы мен бұл жұмысты жасап жатқаныма білетін қанша жыл болған? уже 20 жылдан асып кетті бұл жұмыста енді бұл жаңа офисқа кіріп жатырмын керемет сіздердің ауылдарыңда ашылыпты осында кірейін деп шештім өйткені мен дейтін осы жақын арада көшіп кеттім осы жақтарға сол себепті осы полиция бөлімшесінде жасап көрейін деп шештім сізбен жұмыс жасап жатқаныма өте қуаныштымын менің ойымша сізде мен көптеген заттар үйренетін сияқтымын әрине ержан мен саған көптеген заттар үйретемін жақсы онда күнің сәтті өтсін алда та қағаздардың бәрін толтыра бер мен онда кішкене патруль жасап қайтайын да так қарап қайтейін ал достар міне көріп отырғандарыңызды осында керемет полиция бөлімшесіне кірдім ержан деген жігітпен таныстым жақсы жігіт екен машиаға отырып патруль етемін бе не істеймін Жо, жо нормал. нормально так машина тұра берсін ауыл кішкентай так что машина айдамай жақсы так жительдерді көрейікші ал жительдер не бұзып отыр екен бұл ауылда не бұзып жатыр жительдер бұл ауылда көреміз ал саламатсыз менің атым асланбек болады мен дейтін осы полицияда жұмыс жасаймын так ауылда ешқандай проблема жоқ па сіздерде о керемет біздің ауылда полиция шығыпты ғой өте керемет асланбек мырза мен сіз туралы көптеген қызық заттар оқыдым мен сіздің фанатыңызбын короче асланбек мырза біздің ауылда бір ұры пайда болған сияқты өйткені мен огородымды күн сайын біреулер ұрлап кете береді сол маған көмектесесіз ба соны ұстап алуға так так стоп огородты ұрлап кетеді дейсің ба так қандай сен білесің бе қандай екен ол жоқ асланбек мырза мен ол туралы дім білмеймін бірақ мен сізге огродты көрсете аламын қай огородты ұрлап жүрген. әрине маған сол огородты көрсет өткен сол жерде отпечаткалар болуы мүмкін короче банағы житель маған айтады осы огородты постоянно бір ұрлап кете береді деп ал енді давайте тексерейік мына жерде бір отпечатка пальцалар қалып қойған жоқ па екен так ұрының ізін іздеу керек мына жерде ұрының ізі қалу керек достар так ұрының ізін іздейміз так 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 опа но не так но жер дейтін басқа жерлерге қараған кезде өте басқаша болып тұр соған қарағанда бұл бостан босқа осылай болып тұрған жоқ бұны мен ойымша қазу керек сияқты иә қараңыздар нагородта таза барлығы ал мына ешқандай шөптер жоқ соған қарағанда бұның астында бірдеңе бар сияқты ал мен сезіп тұрмын осының астында бар сияқты так Опа, баси, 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 бәсе біліп едім осы огородтың астында бір адам тығылып өшеден балығын ұрлап жүр екен давайте оны ұстап алайық так не істеп екен ол опа достар так так мында бір ұры так Қолынды көтер ұры әйтпесе атам қазір бұл дейтін менің үйім жақындама черт е қазір қолынды көтермесең және міне жоғары көтерілмесең берілмесең мен сені қазір онда маған мейлі бұл дейтін менің кет бар жексірін полицейский ал жақсы өз обалың өзіне так мені менімен төбелесемін деп ба сен так опа қалай екен қалай екен ал қалай екен ал қалай екен ал все достар так мен оның аяғын аттым достар өлген жоқ қорықпаңыздар қазір мен оны дейтін түрмеге апаратын біздің полиция бөлімшесінде тұр давай ей e! өлтірген жоқпын мен сені емое мына ұруның бөлмесін қараңыздар мына жерде туалет бар ноутбук бар екен так сандық бар давайте сандықты қарап жіберейік сандыққа не ұрлап кеткен иә бәсе бәсе бідайдан басқа не болсын мұнда иә бүкіл жительдердің барлығы огородтардың мен осы ұрлап жүреген екен сонымен қатар жительдердің изумрудтарын ұрлап кеткен бұл дейтін иә все қазір бәрін полиция бөлімшесіне барамыз қазір аны ұстап заявление жазамыз соған короче түрмеге қамаймыз мындай ақша дейтін еме қаншама ақша ұрлап кеткен бұл дейтін короче все бро қазір сен дейтін түрмеге баратын боласың ал кеттік ал достар бұл ұрыны полиция бөлімшесіне апарайық кеттік ал ал жительлер енді спокойно жүре берсеңіздер болады біз дейтін ұрыны ұстадық так міне достар бидайларыңызды алдыңыздар мә бөліп алыңыздар өздерін сіздердің бидайларың ғой бұл дейтін алып алыңыздар барлығын так мне бидайларды алып алыңдар сонымен қатар міне изумрудтарыңды алыңдар кім кімдікі алып алыңыздар ал ал мен болсам кеттім ұрны полиция бөлімшесіне барып қамап тастайтын боламын. ал мне енді бұл сен жаңа үйің мына жақта сенің төсегің ұйықтайсың ба біріншісінде ұйытайсың ба екіншісінде ұйықтайсың ба өзің білесің ал так сау онда заң бұзған адамдардың барлығына енді осылай болады так что міне осылай так ержан че міне ұстадық міне осыны асланбек мырза сіз жұмысқа кіргеніңізге тек қана 10 минут болды бірақ сіз уже бір ұрыны әкелдіңіз мына полиция бөлімшесіне блин сізге просто таңғаламын. Э ә, е таң қалмақ қой алдағы уақытта сен де үйренесің солай ұстап заң бұзған адамдардың барлығын өйстіп дейтін осылардың барлығын қамау керек түрмеге е ржан обед болып қалыпты ғой давай онда обед ішіп магазин бар сияқты да сол магазиннен кофе онда айтады ғой работа работа, обед вовремя дейді короче кеттік мен кофе алып келемін онда ана магазиннен се онда отыратыр. ал мүне магазинге келдім Бұл магазин өте әдемі екен қараңдаршы мында банкомат бар так ішіне кіреміз ойбай ойбай бұл магазин өте әдемі екен так маған кофе керек қой да так кофе алу керек так жақсы онда кофе заказ бере астайыншы сразы. сразу так кассир, сіздерде не бар ма кофе бар ма әрине бар сізге неше кофе керек маған екі кофе және екі бургер берсеңіз керемет болушы еді екі кофе мен екі бургер дайын болды а дайын болды ма онда алып кетейін Да, рахмет рахмет так төледім ақшасында, болды ғой все так екі кофені алып алайық о кеттік ержанға беріп жіберейік обед ішіп алайық блин қарнын ашып кетті бана ұрыны ұстаймын деп жаман қарнын аштым достар онда осымен видеоны аяқтайтын шығармыз лайктарыңызды басып қолдап кетіңіздер енді бұлменің алғашқы видеом бүгін бір ұрыны ұстадық алдағы уақытта көптеген неше түрлі ұрыларды ұстайтын шығармыз деген ойдамын сіздер лайк басып қолдап кетіңіздер ал біз дейтін ержан екеуміз кофе ішіп алайық та онда та ержан мә саған кофе так мына қағаздарды алып тасашы болды все қағазбен киіне аласың давай кофеңді іш так ас болсын ержан мен тағы бір бургер қоямын так мына қағазды да алып тасашы құрсын болды все мә бургеріңді жеп ал все біз обед ішеміз так жетілдер мазаламаңыздар есік жабамыз так мен отыры алайын ына жерге се ана жерге отырын мен ал ас болсын ал ержан достар біз онда обед ішеміз егер сіздер де сіздерге де астарыңыз дәмді болсын келесі кездесеміз достар идеялар жазып достар қандай ұрларды ұстайық алдағы уақытта неше түрлі маньяктар кездесуі мүмкін неше түрлі заттардың барлығы мүмкін бұл ауылда енді біз өліп деген ойдамын келесі кездескенше Пау! ойбай неге